Достық ойының 15 жылдығы аясында 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар атты ұлттық спорт ойындарынан жарыс өтті. Оған 3 команда қатысты. Толығырақ тілшілер қатады. Ұлттық спортты ұлықтаған дода өңірімізде тұратын өзге этнос өкілдерімен арадағы бірлестікті нығайту мақсатында алғаш рет өтті. Жарысқа ассамблея жастары, қоғамдық келісім және достық үйі қызметкерлері қатысты. Осы шараның, осы жарыстың жалпы мақсаты біздің өзге ұлт өкілдерін, өзге этнос өкілдерін мына қазақ ұлттық ойындарға көбін тарту, көбі үйренсін дегендей, бүгін міне асық атудан үйренеді, садақ атудан үйренеді. Көбірек адамдарды осы қазақ ұлттық ойындарға тарту мақсатымен осындай керемет бір шараны ұйымдастырып жатырмыз. Онда жастар ұлттық ойындардың 5 түрінен атап айтқанда сәлемдесу, асық, садақ ату, арқан тарту, гір тасын көтеруден бақ сынаған. Қазақ халқының ежелден келе жатқан ұлттық ойындары асыл қазынамыз. Бүгін достық үйінде алғаш өткен бұл ойын ұрпақ рухын асқақтатып, ұлттар бірлестігін нығайтуға бағытталды. Жалпы достық үйінде бүгін өтіп жатқан үлкен іс-шара қазақылықтың исін танытып тұрған бұл жерде қазақтың ұлттық ойындарын өткізу менің ойымша бұл үлкен бір күшті қолға алынған мәселе деп ойлаймын. Қазақтың ұлттық ойындары асық ату, садақ ату, арқан тартыс тағы басқалар бұл жерде қазақылықтың исін молынан танытып басқа да ұлт өкілдеріне үйрету, сонымен қатар басқа да ұлт өкілдерін бір-бірімен, яғни қазақ халқымен достық қарым-қатынасқа келтіру. Енді көріп тұрғаныңыздай біздің командамыз әртүрлі ұлттардан құрылған этноспорт деп атадық тобымыздың атын. Алдағы уақытта ойында қызықты сәттерді көретін шығамыз. Өзге ұлт өкілдерінің арасында ұлттық ойын өрісін кеңейтуге бағытталған мұндай ауқымды шаралардың маңызы зор. Бұл халықты біріктіретін, жұртты ұйымшылдыққа жұмылдыратын рухани құндылық. Осы бір рухани құндылықты дәріптеу әр азаматтың парызы. Қымбат Садық, Евгений Оленик, Ертіс Ақпарат.